Құрметті достар, видео бастамастан бұрын осы Асеки деген баланың каналына жазылып кетейік. Оның каналының ссылкасын мен описание қалдыратын боламын. Және де сіздердің ойламастан ютубер болсаңыздар, сіздерге бұл не болады? Короче, шанс болады сіздерге бір подписчик болсын қосуға. Яғни сіздер осы Асеки деген баланың каналына жай ғана осы, короче, тіркелесіздер и колокольчикті басып қоясыздар да, өзі азғантай ресурстар. Сосын осы баланың киносы шыққан болады, сол киносын толық көріп кетейік. Әдемі кино, достар. Сосын барлық видеоны лайк басасыздар да, и соңғы видеосына мені белгілейсіздер ма, или «Жасұланнан келдім» деп жазсаңыздар, или болмаса «Топ, топ, күшті екен» деп жаза саласыздар, болды. Бірақ, достар, «Топ, күшті» деп жазсаңыздар, жақсы болады. Или болмаса «Жасұланнан келдім» десеңіздер де болады. Сосын мен сіздерге тіркелетін боламын төрт аккаунтыммен да. Менде төрт аккаунт бар, если че. Бірақ та ол үшін сіздер осы балаға тіркелулеріңіз керек. Және де мен айтқан шарттарды орындап, түгел орындап, осыны не істесеңіздер, мен сіздерге осындай істейтін боламын. Короче, видеосын да толық көріңіздер негізі, достар. Ал ендеше видеоны көре беріңіздер. Хей, йоу, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен бүгін Жасұлан. Достар, короче, бізге видеоның атауынан көргендей, Shadow Fight дейтін ойын бар ғой, білесіздер ме? Сол ойынды, короче, Майнкрафтта ойнайтын боламыз. Қазір көресіздер не істейтінін. Shadow Fight'ты көбісі білетін шығар. Достар, короче, осындай картада, үлкен карта болды. Достар, бүгінгі видео өте қызықты болды. Лайк басып, арнаға жазылуларыңызды сұраймын, достар. Так, ал ендеше бастайық онда. Так, мынау бізде стартта деймін. Мына жерде сөйлеспейтін шығармыз, по идее. Так, мына жерде өзімізге, по идее, керек заттарды аламыз да. Түсінікті. Так, ендеше алайық. Бізге, так, незеритовый меч керек, сосын алмазный меч ала салайын, достар, қыпша кетіп қалса. Так, мына жақта осындай заттар екен, түсінікті. Так, мынаны алайық. Е, жоғарыда зачарованный незеритовый ма анау? Иә, мә, осыны алмаймын ба мен? Щиттерді аламын. Так, щит мыналарды былай инвентарыма жинақтап қоюым керек. Щитті әзірге керек емес шығар бастапқыға. Осы тотемсіз ұтып берейін ба, достар? Короче, ана тотем бессмертный, короче, ұтып беретін боламыз, достар, бүгінгі нені, бүкіл адамды. Бірақ, достар, голем дейтіндер шығуы мүмкін ғой бізде. Так, тамақ, бір лук қой да. Садақты алмай, арбалет керек емес, достар, маған садақ болса болды. Мына жақта сияқты бастайтын мынау левел 1 дей ма? Кеттік. Ал осыны басатын шығармыз да. Ойбай, ой, шошып кетсем, жетер ма? Ой, мына изи ғой че там. Е, ана екі қылып көрсетпей ма камераны? Мынаны үш рет ұру ғой, мынаны құны екі рет па? Мен ұрғым келмей тұр андай. Жақсы, енді бұл Shadow Fight бергелі. Сонымен менің атым Shadow бола ма да? Мынаны құлатып өлтіруге бола ма екен? Құлайтын сияқты да, по идее. Е, өлмей ма не мынандайдан? Қазір последний удар мә саған. Болды, өлді, достар. Все, ұттым ғой мен. Е, ұттым ғой. Е, не, осы жерде қаламын ба? А, бәсе. Е, мынау не болып кетті? Не болып кетті? Ой, мынау не қылып кетті, достар? Ей, қазір, күтіңіз, достар. Ой, ё. Достар, короче, мен деген жаңағындай карта болған болатын, левел 1-ді өткендім, дәл сондай жетер, дәл сондай карта. Короче, екінші левелге кеттік. Бірақ, достар, мынау дәл сол карта, өзгерген түрі. Қолымда дәл сондай заттар. Короче, щит ұстап алайын. Ойбай, мынау золотой зат киіп алыпты да, золотой шлем. Мынаны вот, достар, золотой шлемді алып алдым, бірақ та бұл несі аз екен, сосын киіп ала салайын. Так, енді мені қазір лоббиға апарады деген ойдамын. Ойбай, так, левел 3-та, кеттік. Затынан лақтырып жібермей или тұра берсін да. Так, кеттік. Ойбай, голем. Мына соның бір картасы необычный екен да, обычный екен да. Так, голем артында қазір менде блок бар еді осы. Қазір блокқа тұрамыз. Е, мынау слизиндарды өтіпсіз ғой, ебать. Давай. Че там, голем көке, темір көке? Е, мына уже отырсын. Мә, негізі еркекше или төменге түсейін ба, достар? Еркекке еркек болсын да, еркекше төменге түсіп қырылайын ба? Давай, кеттік. Кел, ал мені. Ойбай, хпмаз менің, хпмаз. Так, достар, хпым толтырған болатынмын. Короче, неге мынаға қарап тұрмын? Мәні, ойбай, мынау өлтіреді қазір. Ойбай, өлтірді ғой мынау мені. Мәні, мә, өліп қалдым. Осы тірілеміз. Так, достар, мынау че то мен өліп қалдым, достар. Уже мынау екінші попытка, ұтуым керек, достар. Енді тығылып бүйтіп барамыз, достар. Тек бір рет өлдім да. Міне, ух, өлтірдім. Железо берді ма? Так, мына лоббиға баратын боламыз. Ана жерді ала салайын. Так, кеттік. Ой, міне, все. Так, левел 4, кеттік. Мына уже картаны очистить етіп тастапты да, достар. Ебать, разбойник па? Неше разбойник мұнда? Қазір күтіңіз, достар. Үстіне ана зат жіберетін шығармын. Үш разбойник, достар. Тұра тұрыңыз. Ойбай, мыналар. Мә, мен секіріп қашып. Жақсы, достар. Короче, давай, сен, мен бір сенен, сені өлтіруім керек. Қашпай, мында кел ғой. Все, біреу емес, достар. Е, мынау бәле болды ғой, мына кішкентайлар ше. Мынау маған зат жіберейін деп тұр, яри. Так, біреуін өлтірейін хотя бы. Е, өліп құрып қалмайыншы. Так, ойбай, бір қыппын міне. О, біреуін өлтірдім. Все, біреу. Так, бір келсең, қыздың енді. Опа, болды. Мә, енді мына кішкентайлармен қырылу керек. Бері кел мына. Ойбай, мына жақтан шыққан. Ей! О, біреуін өлтірдім. Так, қазір күтің. Ей, жабылмаң, 3-1. Мына майшабақтар ғой мыналар. Оппа, ана өлді ма? Өлген жоқ та. Бері кел. Мә, ана. Ей, мына өлмей ма? Өлмеймін дей ма? А, все, болды. О, опыттарын жинап аламыз. Немене, опыт көрсетіп, а, жинамаған екен ғой. Так, все, лобби. Ей, левел 5 дей ма? Бар ма еді, не? Ана достар, жаңа қосылатын болып тұр ғой. Ойбай, скелеттер. Неше скелет мында? Неше? Бір, екі, төрт, бес скелет. Ей, ана біреумен атысып кетті. Ебать, мә, өлтіресің, моментті пайдаланып. Давай, давай, давай. Кел, мында кел. Бір бөпте келші мына. О, е, мына е, біреумен атыспай келші маған. Кел. Тұра тұр, мен сені аяп тұрмын ше. Кел, садаққа, садақ. Бірге бір. Кел, садақшыға, садақша деп па? Мә, өлтіремін, мә, мә. Көрініп жатсыздар, мен тотем бессмертиепен өлемін негізі, ондай заттар алмасам да болатын еді. Достар, маған тек көмектескен лук пен қылыш қой да, незеритовый болды, незеритовый меч қой да көмектескен. Ана жауырып тұр екен ғой барьермен. Достар, маған көмектескен незеритовый меч. Так, достар, бүгінгі видеода енді өте қызықты болды. Осы аренада және бірінші осы көрсеткен аренада қырылған болатынмын мен осы басқа да мобтармен. Достар, сіздерге тәтті ұнайтын болса, менің арнама жазылыңыздар, лайк басып, колокольчик бассаңыздар. Ал ендеше, сау болыңыздар, достар.